Армысыздар, құрметті ағайын, эфирде жаңару мен жаңғыру жолында бағдарламасы, студияда журналист Сайра Қажоспанқызы. Біздің бүгінгі хабарымыз маслихаттағы фракцияның роліне арналады. Студиямыздың қонағы Абай облыстық маслихатының депутаты, осы облыстық маслихаттағы Аманат фракциясының жетекшісі Шағангүл Алдамжарқызы Жанаева. Шағангүл Алдамжарқызы, студиямызға қош келдіңіз. Кеше ғана өте бір тартысуда өткен сайлауда депутат мандатына ие болып, халық қалаулыларының қатарына көрінгеніңізге өте қатты қуаныштымыз. Енді сайлау бітті. Маслихаттың өміріндегі қатардағы күндер басталды. Алғашқы әсеріңіз қандай? Рахмет. Әрине, биылғы жылғы сайлау өте тартысты өтті. Көптеген партиялар өздерін сынға салды. Міне, осы бір сыналатын тұста отанымыздың, мемлекетіміздің ертеңгі болашақ үшін барынша бір сайлауға түсіп атқан мынау депутаттыққа үміткерлердің зор жауапкершілігін күтетін бір сын болды бұл, күткен сын болды. Енді осы сында әрине Аманат партиясы, осы біздің Абай облысында жұмыс жасап отырған Аманат партиясының, республикалық Аманат партиясының филиалы, штаб, сайлау алды үгіт насихат жұмысын жүргізіп отырған өте қарқынды жұмыс жасады. Соның нәтижесі нен біздің Абай облысы Аманат партиясына сайлаушылардың мына жоғары дауыс беру көрсеткіші енді жоғары болды. Біздің Абай облыстық мәслихатына партиялық тізімменен кірген адамдардың бірі менмін. Қазіргі таңда енді біздің облыстық мәслихат құрамы түзілді, жұмысқа кірісті. Енді партияның дауыс жоғары жиналғандықтан да облыс деңгейінде, енді ол республикамызда да дауыс жақсы берді сайлаушылар Аманат партиясына. Өткен қазіргі таңдағы біздің республикамызда саяси күш қуаты басым партия әрине Аманат партиясы. Облыста Аманат партиясының тізіміменен, партиялық тізіміменен облыстық мәслихатқа біз 14 адам енгізілді. Одан кейін мынау бір мандаттық дейміз ғой. Бір мандаттық аумақта дауыс алу менен депутаттар, біршама депутаттар өтті. Қазір құрамымызда енді мынау облыстық мәслихаттың құрамында республика партиясынан, ауыл партиясынан, халық демократиялық партиясынан өкілдер отыр. Жалпы бірағында мәслихаттың басым депутаттары Аманат партиясынан. Енді депутаттардың құрамына келетін болсақ, әрине әр саланы қамтыған. Онда мінекей мұғалімдер, білім саласы, кәсіпкерлік сала, одан кейін мынау бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, осындай әр алуан әлеуметтік тұрғыда бағытта жұмыс жасайтын, мазмұнда жұмыс жасайтын, енді осындай қоғамның әр саласын да жұмыс жасайтын депутаттар қазіргі таңда құрамымызда. Осы жолғы сайлаудың алдында электораттың да белсенділігі өте жоғары болды. Тіпті сайлаудың алдында мынау мандатқа ие болатын азаматтарға нақты талаптарын, тілектерін, лебіздерін жеткізіп жатты. Осы елдегі жаңартулар мен жаңғыртулар осы жаңадан сайланған әртүрлі деңгейдегі аудандық, қалалық, облыстық, парламенттегі депутаттардың қолында екендігіне қатты басымдық беріп, сондай пікірлер айтылып жатты. Енді жаңа құрам халықтың осы сенімін ақтауға қаншалықты дайын? Енді жаңа құрамда, енді жаңа құрам арасында да кәсіби білікті мамандардан жасақталынған деп айтуға болады. Әркім өз саласында енді ұзақ жылдар бойы тәжірибесі жинақталынған, білімді, елге сапалы қызмет жасап, елдің құрметіне бөленген адамдар. Енді оны анық айқындап айтуға болады. Жас ерекшелігі әр алуан, енді сол 35-тен ары қарайғы нені құрайды ғой, жасты құрайды.
Аманат партиясының сонымен қатар жаңағы өзгеде партиялардан өкіл боп еніп отырған мына облыстық мәслихаттың депутаттарының алдында үлкен ауқымды мәселелер тұр. Бұл енді 30 жыл бойы қордаланған мәселелер. Оның ішінде біздің облысымыздың кейін 25 жылдың ішінде қордаланған мәселелері. Осы мәселелерді біртіндеп шешу жаңа Қазақстанға өзіндік еңбегін арнау әрбір депутаттың көкірегіндегі бұл енді басты мәселе. Бұл енді үлкен жауапкершілікті күтеді. Енді біздің облыстың бюджеті бекітілген. Бұл бюджет бойынша әр сала енді өте мына бюджеттік қаржыны тиімді пайдалану және ол бюджеттік қаржыға салынып жатқан түрлі-түрлі мына халыққа пайдалануға берілуге тиісті құрылыстар мысалы үшін саналы. Осылардың барлығының сапалы жүзеге асуы, бюджеттік ақшаның тиімді пайдаланылуы, осының барлығына біздің мынау Аманат партиясының бүгінгі таңда фракцияның бұл енді басты мақсаты. Жергілікті жердегі жол картасының сапалы жүзеге асуына байланысты бақылауды күшейту бұл фракцияның басты міндетін жатады. Жалпы енді мәслихаттағы депутаттардың саны да көп емес қой, бірақ солардың осындай фракцияға бөлінуі қаншалықты қажет, ол дұрыс па? Бұл енді қажеттілік, өйткені бұл енді фракцияның өзі бір фракция демек, Аманат партиясының өзі негізгі мына мемлекетіміздегі негізгі тірек партия ғой бұл. Сондықтан үкіметтің, одан кейінгі біздің ең бастысы президентіміздің саяси реформаларын жүзеге асыруда ел арасында осының басты тірек болатын партия. Ал енді фракцияға келетін болсақ, бұл енді фракцияның өз ережесі бар. Содан кейін мынау жергілікті жерде басқару, мемлекеттік басқару, өзін өзі басқару заңы бар. Осының негізінде фракция жұмыс жасайды. Бұл енді қажеттілік. Өйткені жергілікті жерде жаңа айтып отырмыз ғой, әлеуметтік экономикалық проблеманы шешуде, бюджеттік қаржылардың тиімді пайдаланылуын шешуде, басқа да өте көптеген мәселелер, осылардың барлығына бақылау жасау. Енді ол біз мысалы үшін бір ғана мысал мен бекітіп өтейін ойымда. Алдағы уақытта мен өткенде ғана біз отырысымызды өткіздік, фракцияның отырысын өткізген кезде алдағы уақытта мынау жол картасы бойынша жүзеге асуға тиісті біздің облысымыздағы мынау 8 аудан, 2 қала көлеміндегі бюджеттік қаржыға салынатын түрлі құрылыстар, осылардың барлығына партиялық пост бекітіледі. Енді сол посты, бекітілген пост бойынша біздің депутаттарымыз жұмыс жасайды, қадағалайды, бақылайды. Бұның барлығы әрине ертеңгі күні халыққа ұсынылатын, осындай пайдалануға берілетін нысандардың сапалы болуына өте үлкен ықпал жасайды. Бұдан тысқарыда енді фракцияның бұдан басқа да жұмыстары бар. Мысалы үшін түрлі мына жергілікті жерлерде аудан-аудандарға шығып біз айтамыз, оны көшпелі отырыстар ұйымдастыру, жергілікті жердегі жағдайларды анықтай айтысу, одан кейін жалпы тұрақты қоғамдық қабылдау ұйымдастыру, депутаттардың өз сайлаушыларыменен, сонымен қатар жалпы сайлаушылардың, енді депутаттар мысалы үшін мына айтамыз ғой, белгілі бір аумақта белгілі бір аумақта сайлаушыларменен жұмыс жасап, белгілі бір аумақтан жаңа дауыс жиған депутаттар бар. Адна мандат немесе бір мандат депутаттар. Мен осы адамдардың, осы депутаттарымыздың жергілікті жерде сол сайлаушылардың мен үнемі сол сайлаушылармен байланыста болуы, олардың өтініш сұраныстарының бәрін қанағаттандыру, мен осы тұрғысынан бәріне осы жұмыстардың үздіксіз үнемі тұрақты жасалуына әрине фракцияның ықпалы болады. Енді мынау парламент деңгейінде жетекші фракция үкімет басшысын тағайындады.
облыс деңгейінде, мысалы үшін, облыс әкімінің тағайындауына, болмаса аудан әкімдерінің тағайындауына қатысты, өз белсенділіктеріңіз танытып, алдағы уақытта бір жұмысына баға беріп, оларды қайтарып, жаңа қызметінен алу, тағайындау мәселесіне араласу болады ғой. Менде президент өткенде үлкен кеңес өткізді ғой. Үлкен жиын өткізді еліміздің барлық жаңа басшы қызметті адамдарының барлығы жиылды, жергілікті биліктер барлығы барып қатысты. Соның құрамында мәслихат төрағасы да қатысты. Қазір енді мәслихат хатшысы емес, қазір мәслихат төрағасы. Біздің облысымыздан Қуаныш Серікқазыұлы да қатысты. Бұл нен айтады? Бұл, яғни, жергілікті биліктің, билікпенен мәслихаттардың қатарлас болуы. Қандай да мәселен шешуде түсіністікпенен бірін-бірі қолдай отырып, халық мүддеге қызмет етуге шақыру деп есептеймін мен. Солай түсінуіміз керек. Сондықтан қазіргі таңда жергілікті мәслихаттардың рөлі өте зор. Билік органдарменен тең қызмет жасау, билік органдарын қажетті жерде сынайта білу, қажетті жерде жұмыстың сапасы нәтижесі дұрыс болмайтын болса, қажетті жағдайда сынау. Міне, және оның сынап қана қоймай, сол жұмыстың нәтижелі түпкілікті нәтижесіне қол жеткізу тұрғысында әрине депутаттар белсенді жұмыс жасайды. Енді Аманат партиясы фракциясы мүшелері өз жұмысына қаншалықты ашық, қаншалықты белсенді. Қаланың маңында түрлі жаңағы жағдайлар, қоғамдық пікірлер болып жатады. Мысалы үшін күні кеше ғана мынау Бобровка, Мұрат елді мекендерінде тұрғындар өздерінің пікірін ашық айтты, жиналып. Сондай кезде мысалы үшін халықтың ортасында депутаттардың болмауы деген секілді бір кішкене алаңдаушылықтар болды. Мысалы үшін президенттің өзі айтып отыр ғой, парламенттің жұмысы, нақты мысалды келтірейін, барынша ашық болуға тиіс еді. Бүгінде оның жиындары интернет арқылы көрсетіледі. Бұл жақсы үрдіске айналды. Бұған журналистер де қалың көпшілікте қызығушылық танытады. Парламентте аса маңызды мәселе талқыланса, жалпы отырыс бұл мемлекеттік телеарна арқылы тікелей эфирде көрсету қажет деп санаймын дейді. Азаматтар өздері сайлаған депутаттың қалай жұмыс істейтінін көріп, нақты баға бере алады дейді. Парламенттік пікірталасы шын мәнінде жалпы ұлттық ауқымға ие болды. Енді бұл парламент. Ал жергілікті жерде де мысалы үшін мәслихатта не болып жатыр? Жаңағы біз сайлаған депутаттар белсенділік қалай? Ол жергілікті жерде мысалы үшін облыстық мәслихаттық, облыстық деңгейде назарда ғой. Әріптестеріңіздің ашықтығы туралы не айтасыз? Облыстық мәслихаттың әрбір депутатына мүмкіндік берілген. Бұл яғни тікелей эфир. Онда ашық дегеніңіз осы. Ашық алаңда сайлаушылармен пікірлесу. Сайлаушылардың әр түрлі мазмұндағы, енді түрлі мазмұнда сауалдарына депутаттың келе жауап беруі. Одан кейін олардың ұсыныс пікірлерін, сайлаушылардың ұсыныс пікірлері болатын болса, оның барлығын жазып тіркеп алу, сол арқылы содан кейін ертеңгі күні депутаттық сұраныс жасау. Мұның барлығы ашық кәдімгі тікелей эфирде жүзеге асып жатыр. Қазіргі таңда бұл кәдімгідей жолға қойылған арнайы бір графиктер кестеменен халықта құлақтандырылып отыр. Әлеуметтік желілерде, барлық әлеуметтік желілерде кеңінен таратылады. Одан кейін бұл бірінші. Екінші, қоғамдық қабылдау деген жұмыстың түрі бар. Бұл қоғамдық қабылдауға арнайы сайлаушылар өздері келіп жазылады. Қай депутатқа жазылғысы келеді? Оның барлығы мына Аманат партиясының ғимаратында. Әлеулі, сол жерден сол кестемен танысып, қай депутатқа барғысы келеді, қандай сұрағы бар. Мен осы жағынан бұл да ашықтық деп ойлаймын. Мен олар қоғамдық қабылдау кезінде сайлаушылармен тікелей осындай неге байланысқа түседі. Так, бұдан басқа да сайлаушылардың арасына бару. Үнемі сайлаушылардың арасына бару, депутаттардың тікелей сайлаушыларменен байланыс жасауы. Бұл да жолға қойылған. Сондықтан да қазіргі таңда жаңа бұрынғы бағзы бір замандардағыдай жаңа сайлаушылардың депутаттың артынан іздеп жүруі, оларды іздеп жүріп сол өзінің сауалына жауап алуға іздеп жүріп жүретін жағдайлар қазір жоқ. Депутат
депутат қайда өзінің сайлаушыларының алдына үнем жиі барып, сайлаушылардың мәселелерменен шұғылданады. Ашық дегеніміз осы болар деп ойлаймын. Енді мынау саяси партия фракциясының өзінің аудандағы әріптестерімен байланысы қандай дәрежеде? Қазір байланыс орнаталдыңыздар ма аудандармен? Енді аудандарда мен жаңа айттым, көшпелі отырыстар ұйымдастыру мәселесі. Бұл енді депутаттар енді барып сол ауданның жағдайыменен толық алдын ала ақпарат алып, сол жердегі депутаттармен аудандық деңгейдегі мәслихат депутаттармен байланыс жасай отырып, сол ауданның, сол өңірдің негізгі басым сұрақтарын, мәселелерін жинақтап, содан кейін сол ауданға бара отырып, тұрақты комиссиялардың өкілдері бар, бара отырып, сол жерде көшпелі комиссияның отырысын өткізу мүмкіндіктері бар. Бұдан тысқары жекелеме депутаттар іссапармен де барып жатады. Мысалы үшін мен өткенде Аягөз өңірінде болып қайттым, Аягөз қаласында, енді өңір болғанда Аягөз қаласында Қозы көрпеш баянсұлу күніне арналған енді мынау жақсы бір облыстық ауқымды іс-шара өтті жастар арасында. Соған бара отырып, қосымша мен депутат ретінде Аягөз өңірінің, Аягөз ауданының мәслихат депутаттарыменен кездестім. Олар менен пікірлесіп, бір шама жағдай депутаттарды мазалап жүрген кейбір сұрақтарменен сұрақтарды білісіп қайттық. Ауданның әкімі менен кездесу ұйымдастырдым. Мен осындай жергілікті жерге белгілі бір себептермен барған депутаттарда өзінің депутаттық мандатына сай іс-қимылдар жасап жатады. Тағы бір мәселе, мынау депутаттық өкілеттілік, этика және заңдылық мәселелері. Осы жылғы сайлауда халық қалауларына үлкен жүк артылды деп отырмыз ғой. Мысалы үшін партиялар өздері жаңағы құрамындағы депутатқа ұсынған азаматтар жаңағы өз міндеттерін орындамаса кері шақырып алу, болмаса олардың өкілеттіктерін тоқтату секілді шаралар қолдана алады деген дүниелер айтылды. Иә, ондай заңда сол көрсетілген ғой енді. Ол көрсетілген, яғни депутаттар белсенділігі төмен, шешімсіз, жауапкершілігі төмен. Енді бұл мәслихат дегеніңіз ол жайдан жай жиналмайды ғой енді ол. Мәслихат дегенің іргелі, ауқымды мәселелерді шешеміз. Өте аса қажетті, облыс деңгейіндегі ең аса қажетті мәселелерді шешеміз мысалы үшін. Сондықтан да ол жерде содан кейін депутаттардың алдына мынау түрлі-түрлі басқармалар арнайы келеді мысалы үшін, өзінің есептерін береді, белгілі басқармалардың жұмысына анализ жасалынады мысалы үшін. Осының барлығы депутаттың назарында болатын шаруа, өйткені ол ертең халықпен жүздеседі, сайлаушыларына осы мәселелер төңірегінде хабардар етіп, сауатты халықпен жұмыс жасайтын депутат. Сондықтан депутаттар еш уақытта жауапсыздық танытпау керек, үнемі тұрақты жаңа мәслихаттың жұмысына қатысып отыру керек. Бұл енді әдеп жаңағы партияның өзінің жарғысында да, партияның ережесінде де барлығында да бұл көрсетіледі. Депутат бейжай болмау керек жалпы. Қазір қоғамның өзі дағы депутаттың белсенділігін, сайлаушылардың ортасында белсенді қызмет жасауын, сайлаушылардың не ғұрлым белсенді депутат белсенді болып сайлаушылардың арасына жиі-жиі кіріп, сайлаушылардың наразы пікірі болатын болса, немесе енді түрлі мәселе көп қой қоғамда, енді шешілмей жатқан шешімін күтетін мәселелер өте көп. Осылардың барлығына сауатты бағдарлап, осылардың барлығын сауатты шешім қабылдауға ниетті болып ықпал жасайтын болса, әрине елдің де өмір сүруінде сапалы өмір сүруіне мүмкіндік туады. Бұл яғни халықпенен биліктің арасындағы көпір сияқты қызмет атқарады ғой депутат дегеніңіз. Сондықтан халықтың қазір енді арасында да анау жоқ, мынау жоқ, анау жетіспейді, мынау жетіспейді деген халық арасында енді әңгімелер көп қой, естіп отырамыз, оны өзіңіз де білесіз. Бұл әбденен 25 жыл бойы біз Шығыс Қазақстанның құрамында болып келдік. Шығыс Қазақстаннан тамтымдап бөлінген бюджет
соған айтуыр барынша тіршілігімізді ақырындап қатқылт өтіп жасадық. Ендігі жерде бюджет енді біздің өзіміздің облыстың бюджеті, осы бюджеттің тиімді пайдаланылуы, түпкі нысаналы жеріне толыққанды жетуі, және оның сапалы нәтижеге қол жеткізу мәселесі, жалпы халықтың барша сауалдарының барлығын шешуге ниетті болу керек депутат. Қазір енді саяси популизмнің, хайп қудың уақыты өте өтті ғой. Халық нақтысы, нақты жұмыстарды қажет етеді. Мысалы үшін, Семей облысының тұрғындарын халықаралық маңызға ие аспалы көпірдің қазіргі жағдайы, мысалы үшін, ауданаралық жолдардың сапасының өте төмендігі, мысалы үшін, өзіңіз барып қайтқан Айгөз бен Екіорталықтағы жол қандай, Ырғызбай атамыз жатқан Ақсуатқа бару қандай қиын жағдай. Президентіміз өзі былтыр қыркүйекте осы Абай өңіріне келген сапарында ішкі туризмді жақсарту үшін инфрақұрылымның нашарлығына қатты басымдық берген болатын. Осыны жөндесек, жаңағы туризмді қазіргісінен біраз жақсартатын едік деп. Алакөлге де мысалы үшін жандықтан келушілер көп. Осы бағытта қандай нақты жұмыстар істелінеді алдағы уақытта? Жалпы жол картасы бойынша Абай облысында бюджеттің бөліну дегенге енді куә болдық қой, өткенде мәслихат отырысында осы жағдай қарастырылды. Әрине, менің өз көңілімнен шықты бюджеттің бөлінуі. Өйткені жерлерде, мынау енді 8 аудан 2 қала дейміз ғой, осы тозығымыз шығып кеткен жер көп қой. Әсіресе мынау енді денсаулық сақтау мекемелері, одан кейін білім беру мекемелері. Әрине, біз енді 3 ауысымда оқу деген мектептер жоқ ондай. Бірақ тозығы жетіп тұрған мектептер бар. Қазір кезде жайлы мектеп деген жоба қолға алынып жатыр ғой енді. Осыған лайықталынған мектептердің салыну мәселесі көтеріліп отыр бюджетте. Одан кейін денсаулық сақтау мекемелері 5 денсаулық сақтау объектісін салу мәселесі көтеріліп отыр. Бұл да өте тамаша. Содан кейін онкология деп қазір бізде республикамыздағы ең бір таңдаулы жетік дамыған орталық болып есептелініп отыр ғой, бұған енді жер-жерден де келіп қаралып жатыр. Бұл мекеме онкология мекемесіне хирургиялық бөлімнің қосылып салынуы мәселесі, мектептер жер-жердегі, содан кейін мәдениет кезіндеген әлгі талантаражаға түсіп кеткен мәдениет үйлерін қайтара бой көтерткізу, бұл да өте тамаша. Ауылдық жерде халықтың барар жері жоқ, мысалы үшін баратын жер мектеп, оны көріп отырмыз өзіміз. Сондықтан осындай жер-жерлерде мәдениет үйлерінің бой көтеруі, бұл да жастардың әсіресе сол жерде өмір сүріп жатқан халықтың мәдени рухани өмірінің дамуына үлкен ықпал жасайды. Сондықтан осындай. Содан кейін бізде қазір міне кептеліс өте көп байқаймыз қалада. Осыны орнықтыру мәселесі, жүргізушілер жоқ. Осы жүргізушілерді қайдан табамыз? Көлік жүзетін жүргізушілер жоқ. Біз автобус қатынамай жатыр, автобус қатынамай жатыр дейміз. Көліктің қала ішіндегі қала ішіндегі көліктерін, автобустың қатынауында өте көп кемшіліктер бар екендігін ел халық тұрғындар, қала тұрғындар айтып атады. Осының барлығы шешу мәселесі енді. Көлік жүргізушілер тапшы қазір. Осылардың барлығы қазір таңда енді. Бір жағынан бір әшейін бір өте бір қарапайым мәселе сияқты көрінеді ғой. Бірақ осының барлығын шешу әрине алдағы облыстық мәслихаттың депутаттарының назарында тұрған дүние. Жастарға байланысты, мысалы үшін, жастарға байланысты, жастарды ауылдық жерде тұрақтандыру мәселесі. Мысалы үшін, ауылдық жерлерде дәрігерлер жетіспейді, дәрігер мамандар жетіспейді. Осы дәрігер мамандарды тұрақтандыру мәселесі. Бұл да Аманат партиясының өзі 23-27 жылдарға дейінгі сайлауалды бағдарламасында да өте назарында тұр. Яғни жергілікті жердегі облыстық мәслихат депутаттарындағы бас назарында. Яғни жастардың жұмыспен қамтылу мәселесі, жастардың сапалы өмір сүру деңгейі жағдайын ұйымдастыру, осының барлығы әрине бағдарламада көрсетіліп отырған шаруа. Бұның барлығы болашақта назарда болуға тиісті, шешілуге тиісті мәселелер.
Бұл тұрғыда да, мына бюджетті мінекей қарастырылған бюджет қой енді. Осы бюджет қарастырылған бюджетте өте тамаша жұмыстарға ақша бөлініп атыр. Енді бұның бары енді бір шамалы уақытта айту мүмкін емес, бірақ бюджеттің мына бөлінісі дегенде мен көңілімнен шықты, танысып шықтым мен. Енді облыстық мәслихаттың өңірлермен байланысының, аудандармен байланысы болуының өте маңызы зор ғой. Мысалы үшін өзіңіз ұстаз ретінде білесіз, мына интернет мәселесі, әсіресе ауылдық жерлерде, ауылдағы руханият пен мәдениеттің ордасы мектеп десек, сол мектепте кейде интернет болмай жатады, жаңағы ұстаздар тұрақтамай жатады. Осылар нақты шешімі бар ма? Өйткені бұл мәселе жылдан жылға жалғасып келе жатқан мәселе. Әрбір шақырымда депутаттар көтереді, бірақ осының бір нақты шешімін табу созылып кеткен секілді. Енді көрдіңіз бе, депутаттардың өзі, депутаттар, облыстық деңгейдегі депутаттар, аудандық деңгейдегі депутаттар осы мәселенің бәрін шешпестейді дегенге болмайды, оны ашық айту керек. Ол мәселе, аудандық, облыстық деңгейдегі мәслихаттарында қол жетімді жағдайлар бар. Олар енді жоғары жаққа, үкіметке, мына жер атқарушы жергілікті атқарушы органдарға әрине депутаттық сауалын жасайды, жазады бәрін. Соның соңына түсіп бақылайды. Бірақ та бәрін бірдей енді осы 100% шешеді деген мәселе енді мүмкін емес нәрсе. Өйткені көптеген бір мәселелер, мысалы үшін жаңа айтып отырсыз, жол мәселесі. Бұл республикалық маңызы бар жол ғой енді. Қытай мынау Ресей үкіметіменен, мемлекеттерменен байланыс бұл енді. Үлкен ірі инфрақұрылымдық мәселелер, иә. Бұл тек қана республикалық жоғары деңгейдегі басқару орган, немесе басқару үкіметпен шешілетін шаруа. Бұған әрине маңыз береді. Депутат жергілікті жерде маңыз береді, сауал жасайды. Бірақ облыс деңгейінде, аудан деңгейінде шешілетін мәселелер бар. Одан кейін сол депутаттардың ары қарай жоғары деңгейге сауал жасайтын жағдайлары бар. Әрине жоғары деңгейде шешілетін мәселелер болады. Алдымызда күні кеше ғана сіздердің жас әріптестеріңіз жастар мәслихаты құрылды. Бұл жаңалықты қалай қабылдадыңыз? Өте жақсы қабылдадық. Өйткені әр өзі қандай да жағдайда жастар қуатты күш. Содан кейін бізде өзі бізде ғана емес, жалпы қай жерде болмасын, маманға зәру ғой жалпы қазір. Сауатты маманға зәру қоғам. Сондықтан жаңа құрылған Абай облысы болғандықтан, Абай облысындағы жастарының қуатты жұмыс жасауы, белсенді жұмыс жасауы, қоғамға жаңалық енгізуге ынталы болып өсуі үшін, содан кейін енді облыстық мәслихат, аудандық мәслихат дейміз, иә, осындай мәслихаттардың жұмысына кірігіп, үйреніп жұмыс жасауы олардың болашақ басқа да мына билік органдарына дайын болуына үлкен септігін тигізеді. Сондықтан біз өте қуаттаймыз, жастардың осындай белсенділікпенен бүгінгі таңда қоғамға кірігіп жұмыс жасауы әрине қуантады. Шағын алдым жарғыза, бұрын ұстаз ретінде сізді жақсы білетінбіз. Енді облыстық мәслихаттың депутаты, оның үстіне мынау Аманат партиясы фракциясының жетекшісі ретінде көріп отырмыз. Бұрын проблеманы, мысалы үшін, ұстаздардың сыртынан біліп, сыртынан айтылса, енді өз ортасынан шыққан осындай бір адамдардың мәслихатқа келуі өте қуанышты. Сіз енді депутат ретінде осы салада қандай өзгерістер жасағыңыз келеді? Не жаңалыққа келгіңіз келеді? Мен енді депутат ретінде әрине көкейімде ең басты менің өзі жақсы білетін осы мамандығым ұстаз болғандықтан, мұғалім болғандықтан осы білім беру саласының маман ретінде әрине менің жүрегіме жақын сала бұл енді. Сондықтан сол білім беру саласына қатысты, руханиятқа байланысты, иә, қандай облысымызда қандай жағдайлар бар, қандай шешілмей жатқан мәселелер бар. Осыған енді әрине бел ортасында жүріп, қолымнан келген азаматтық ұстанымымды, азаматтық көзқарасымменен мейлімше қолдау шешіп жатсам бір жағынан шығып, әрине бұл менің енді депутаттық мандатыма адалдығымның да көрсетеді деп ойлаймын өз басым. Рахмет. Ұстаздардың мәслихаттан орын алып, биік мінберден өз мәселелерін шешуге атсалысу, оның арқасында сіз секілді тәжірибелі адамның болуы үшін мәнде ұстаздар қауымының үлкен жеңісі деп ойлаймын. Енді шағын алдам жарғызы біздің хабарымызға қатысып, облыстық мәслихаттағы жаңалықтармен, оның ішінде өзіңіз төрағалық ететін Аманат партиясы фракциясының ұстанымымен, оның алдағы міндеттер туралы жан жақты әңгімелеп бергеніңіз үшін рахмет айтамын. Алдағы істеріңізге
береке берсін, сәттілік тілеймін. Құрметті ағайын, осы мен жаңару мен жаңару жолында бағдарламасының кезек санын аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.